Парыз 2023 республикалық конкурсқа қатысуға құжаттарды қабылдау басталды. Оған шағын, орта және ірі кәсіпкерлік субъектілері қатыса алады. Бұл туралы Еңбек инспекция басқармасының мемлекеттік еңбек инспекторы Ермек Дәулетұлы бақ өкілдерімен кездесуінде айтты. Байқау екі кезеңде өңірлік және республикалық деңгейлерде 4 номинация бойынша өткізіледі. Атап айтсақ, үздік әлеуметтік жауапты кәсіпорын, еңбекті қорғау саласындағы үздік кәсіпорын, үздік ұжымдық шарт және экологияға қосқан үлесі үшін. Сондай-ақ жылдың үздік әлеуметтік жобасы арнайы сыйлығы тағайындалады. Конкурсқа қатысу үшін үміткерлер ағымдағы жылдың 1-ші шілдесіне дейін аудандық және қалалық жұмыспен қамту және әлеуметтік бағдарламалар бөлімдеріне өтінім бере алады. Бұл ретте конкурсқа қатысуға үміткерлер жіберілетін белгілі бір критерийлер бар екенін атап өткен жөн. Номинация өзінің бастауын 2008 жылы алған, бірақ 2020 жылғы ковид кезінде аталған номинация тоқтап қалды, бірақ бүгін таңда жанданды. Кәсіпорындар өздерінің ұсынымдарын білдіріп жатыр, қатысуға ниет білдіріп жатыр. Енді біздің сұрауымыз, шақыруымыз кәсіпорындарға белсенді түрде қатысу, өзінің ұсынымдарын білдіру. Біздің басқарманың сайтында және бақ жарияланымдарында аталған конкурстың талаптары көрсетілген жан жақты. Сонымен қатар еңбек министрлігінің сайтында бар.